Авазымны аңлаватамсан? Омак оғлым, қандақ тұрватсан? Саламет тұрдың му? Біздің әхвал сорызан. Аллахқа хамду саналар болсун ки, әр заман Аллахқа шүкір қылымыз. Сені оқушқы елғы салғанден кейін, ұзын өтмей сақчылар өйге бесіп керіп, акан білен мені түті өліп түрмеге атты. Hazırgıcı koyup vermedi. Men başka yerde, akan başka yerde, onun kandak turvat kallıkını bilmeymen. Anlasam anan bilen sınlığını terbiyleş lagırıga ekir vap demiş. Hiç kandak haber alalmadım. İyi oğlum, biz bütün ümidimizni Allah'tın, ondan kin sendin kütüvatımız. Саңа оқшаш чәт әлге оқышқы чыққан, оқу атқан, илім іліп атқан оғыл қызларымыздың күтіп атымыз. Сені шу үміт үшін елғы салдық. Чәт әлге оғыл қызларыны елғы салған әр бір ата ана, пәрзентлердің мәндәк үміт күтіп атыды оғылым. Ей оғылым, бізіні ұнтып қалмығын. Халқымызны, Vətinimizni unutup qalmağın. Türmədə yetib atqan minlərçi ata-ana, akı-ufka, acı-sınırlarını unutup qalmağın. Oğlum, seni bək seyğindim. Səndin xəbər olanmay, bək əsirdim. Bir aram buldum, qandaq əhval. Ağırıp qalmay, Sağ-salamat durdun mu oğlum? Başkalarının yurtunda musafir bulup, bazı bar, bazı yok. Tamaklarını vaxtı da yemey, ağırıp kalmağın sen oğlum. Sen çıkıp ketkendin ki, senden ayrılganını azdı. Seni yolu sağan bahanesi bilen, dadan bilen akamını sağçıla tutup gitip, her birisiyle 15 yıldan qamoq jazosi hukm qildi. Ularni turmaga otqandan keyin bizning uyga shikirdan kelgan bir nejis xitoyni yerlashtirdi. Faqat bizning uyla emas. Har kishilarni turmaga otqan mahallamizdagi butun oilalarga xitoy yerlashtirildi. Ularning nima ishlarni qilayotganligini senga anglatishga tilim bormaydi o'g'il. Bu işler buluştun burun, biz ölsekçi, bizni yer yutkan bozucu oğlum. Bizni öyü hıtta yerleşkendik ki, ben sana bilen birlikte terbiyleş lagırı deyip atı bakın. Esli türümüdün hiç kanlık farkı yok bir yege. Solu bağlı alt aydın açtı bu. Öyü yerleştirgen hıttayı bilen bir tukkandık yaşımgan kişilerini lagırı attı. Kolumuzdun Hiç kendidi oğlum. Özümüzne koğduyamadık. Kulumuzdun duadın başka hiç nimi kendidi oğlum. Her bir musulman ailesi yerleştirilgen aç sınırlarına tacavuz kılıp atkan bu necis baskın çıktaylarını unutmadın. Bu yedi biz yaşavatkan bu ihir zulüm külpetlerini sen yaşavatkan devletlerdeki insanlara Anlatışını unutmayın. Bizi iyi çıksın oğlum. Biz tügüşüp gideyim dedik. Biz geç gündüz, her vakit sana dua kılardınız. Sen mi bizi köp dua kıldırın oğlum? Allah'a amanet. Seni Allah'a tapşırdım. Bu dünyada görüşemezsek, o dünyada görüşemezsek. Aka, sen gidip uzun ötmey nurgun işler bop getti. Hem mi yer burun sen bar vaxtındaki dek emez. Derdimle sana deydisem, ifadele bergüdek söz tapalmayım ben. Bu hıttaylarının zulümü bek eşip getti aka. Nurgun işlerini sen oylap mı yitelmeysen? Aklingi mükelmeydiğen derigide bu yerine ehvali. Aka,
Мен саңа бір иғыз сөз білен ипаделеп берей. Ач сыңылырымыздың иппет номасы дәпсенді қылыныштым ма иғыр сұлым боламды инсанға. Оның үстігі бұны көріп тұрып, қолымыздың хеч іш келместіке, инсанны тирік тұрғызып өлтірдіген ака. Ака, Әли акамны шәйіт қылып әтті. Дадамдың хәвәрі йоқ. Өткенде ачамны бір Қытай білен той қылышқы зорлап. Ачам унымай, анам білен иккісіні лагерға атты. Нұрғылыған ачашлар мәжбур Қытайлар білен той қылып атуда, ака. Сән білісен, менің ешім кичек, қолымдың хеч іш кәлмеді. Біз бұй әрді қоя қияметті яшаватқандекі яшаватымыз. Кашки қиямет болса, Әммімес құтылсақ бұл зұлымды. Ака, ақырды саңы дейдіғінім. Біз янылы Аллахтың үмідімізні кәсмейміз. Иманымызды сақлап кіліш қытырышымыз. Халқымызның, вәтінімізнің, милітімізнің үміді сілер екен сілер. Біз болсақ Аллахтың үміт күтіміз. Вәсілердік чәт әлді оқуатқан акілеріміз. Ақылырымыздың үміт күті адымыз. Ака, бұны ұмытма. Вәтен, дин, милләт, халық сілерге аманет. Бір күні әмес, бір күні бұл зұлымдың бізні құтқызыңлар. Бізні ұмытмаңлар. Чүнкі бұл вәтен, бұл халық, бұл милләт сілерге аид. Сілерге мұхтаж. Сілер мұ оларға мұхтаж сілер. Ака, бұны әсла ұмытмаңлар. Сені бәк сейхіндім. Женім ата, қандық ақвалым. Яқшы тұр отамса. Женім ата, мен саңа дәрдімні ейтіп, женімі сұқмаслығым керек еді. Чүнкі сән ма бір мұсапыр. Бешіңі сылайдыған адам керек. Лекен, башқа еш чарам қымады. Дәдімні ейтідіған еш кім йоқ. Дадам, ақам түрмеді. Біз анам білен тұтып тұрыш лагерді яшағатымыз. Бұй әдікі зұлымны дәп түйеткілі болмайды. Женім ақа, тәзді дәп қалымын. Біз нем үшін мұшындық заманды тоғылып қалдық. Нем үшін біз бұндық паскынық тайланың қол астыды қалдық. Бізнің әзметлеріміз, әркейлеріміз, яшларымыз нем үшін бұл вәтәнні, бұл қалықны, бұл милләтні құтқазмағанды. Біз нем үшін бұл күнге қиып қалдықты. Ечінің кетімен ақы. Лекен, нем үшәрі, бешімізгі кәген бұл мұсибәтлі, башқы бір мұсылманғы кәм мұсын дейіштін башқыны білмеймен ақы. Женім ақы, өйді дадам йоқ, ақам йоқ, сән ме йоқ, өйді бізні қоғдайдығыңға, хеч әркіш йоқ, кичік енім бар. Лекен оның қолыдым, хәбдәп, еғір тініштің башқысы келмейді ақы. Мүші бұрсаттың пайдыңып, бізні өйе, қытта ерләштірілді. Ойлап баққына ақы, бізнің иппет намысымызды кем қоғдайды? Біз мұсылман қызларыны, бұғы дәпсәнді челіктің кем құтқызыды? Женім ақы, бұй әді мұсылман қызларының иппет намыс қанмады. Біздің аяқ асты қылды. Біздің дейінімізға, иппет намысымызға, әдәп әхлақымызға дапсанды қылды. Біз немі қылышын білемдің ғаңғырып қалдық. Әтрапымызда ғалжыр түлкілі қачан талаймен кендіп көз тікіп тұрды ақа. Сән маға бір әқіл көрсеткен, мен қамда қылай. Менлам әмес, маң ұқшас, маң ғачы ағы сыңылырымыз. Мұшында қақвалды тұру атады. Біз неміш қылайлы? Бізні кем қоғдайды? Бізні кем құтқызыды? Жауап берген ақа.